Вот так, не бойтесь, это вы скованные. Ben onu vermiyorum Mete. Diyelim benim. Kızım. Ne de derim? Sen büyük kızım. Eyvallah büyük. Niye de var ya Mehmet'e. Где правая рука? Правой руке флаг. Дети, флагаем, машем. Один Сергей Александрович. Будет, будет сейчас. Благодарю вашу политику. Тут курс за братья. Вот показываем. Казахстан кобылтын мемлекет. Казахстанда 130-дан астам уттарын өкүлдөрү отуп турат. Казахстандыктар барлыклары. Казахстан халкынын достук, бирлигибиз бир. Казахстанда балаларыбыз мемлекеттик тилди өйрөнөт. Баламыз казак тилинден мектепке барат. Мына кисиде ар убакта да казак балалары менен Казахстанда болгон баардык улуттардын өкүлдөрү менен достук бар. Бүгүн Навруз мейрамы. Навруз биздин элибиздин улуу мейрамы болду. Навруз достук, бирлик мейрамыдыр. Бүгүн элбасыбыз Казахстанда Алматы қаласында достук үйүнө келди. Бу биздин үчүн өтө мейрам. Биз өтө куанычбыз элбасыбыздын саясаты боюнча казахстандыктар барлыгы бирликте эгемендикте биз өмүр сүрүп отурабыз. Биз
Kazakistanlıklar, Kazakistanlı patriotizmini balalarımızda öğretemiz. Balalarımız Şirecas'ta da balalar öğünde de Kazak dilini öğrenirdi. Biz bilir Kazakistan'ı Jaksı gören Kazak dilini bilir gerek. Ben varlı Kazakistanlıklarımızın meyramını kutluyorum. Kazakistan, многонациональная республика, в этом прекрасном земле проживает более 130 наций, народы, этносы. Сегодня земля казахов стала для нас, казахстанцев, родина. Это наша настоящая родина. Мы, казахстанцы, равноправны. Это все благодаря мудрой политике нашего президента, лидера нации Нурсултан Абишевича Назарбаева. Я, как руководитель Ассоциации курдов Казахстана, могу твердо подтвердить, что мой народ в мире более 40 миллионов не имеет такой возможности, чем в Казахстане. Наши дети учатся на казахском языке, на родном языке, на курдском языке. Мы издаем книгу, газеты, журналы. Вот все это благодаря политике нашего президента. Мы от души поздравляем всех казахстанцев с праздником Наурус, первого дня весны, день равнодействия дня. Я всех поздравляю. Все, спасибо большое. Ассаламу алейкум. Тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар. Оны мен сіздерді Юлия Кушнарева. Және Құрманбек Жұмағали таныстырады. Бүгін көретіндеріңіз. Бүгін елбасы Алматыдағы достық үйінде ұлттық орталықтардың өкілдерімен кездесті. Қаржы полициясы сыбайлас жемқорлықпен күрес жөніндегі жаңа салалық бағдарламаны әзірледі. Бүгін құжатты үкімет мақұлдады. Президенттіктен үміткер Мейлс Елеусізов хабар арнасында қонақта. Бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Алматыдағы достық үйін аралап көрді. Қатарынан 2 жыл бойы күрделі жөндеуден өткен тарихи ғимарат қазір мүлде жаңа сипатқа ие болған. 726 миллион теңгеден астам қаржы жұмсалып, заман талабына сай қалпына келтірілген қастерлі шаңырақта енді этномәдени бірлестіктер жұмыс істемек. Осында елбасы Нұрсұлтан Назарбаев ұлттық орталықтардың өкілдерімен кездесіп, емен жарқын әңгімелесті. Дархан Әбдуахид әңгімелейді. Алматыдағы достық үйі қастерлі шаңырақ. 1991 жылы осы ғимаратта тамадыны құру туралы құжатқа қол қойылды. Алматы декларациясы арқылы тұтас бір дәуір аяқталып, тәуелсіздік атты жаңа кезең басталды. Осындай тарихи сәттің куәсі болған достық үйі қайта жаңғырды. Заман талабына сай күрделі жөндеу өткізу үшін 726 миллион теңге көлемінде қаржы бөлінді. Достық үйінің ашылуы шын мәніндегі Қазақстандағы бірлігіміздің де тыныштығымыздың да туыстығымыздың да бір өзегі болып отырғаны, міне Қазақстан бірде бір елде жоқ өзге ұлттың өкілдеріне осынша бір қамқорлық жасап жатыр. Осы жерде оқып та жатыр, осы жерде бастары бірігіп те жатыр. Менің ойымша Қазақстан халқы ең қонақжай халық. Біз ылғи жайдары жүреміз, мұңаятын кезіміз аз. Енді достық үйінде ұлттық мәдени бірлестіктер бас қосатын болады. Нақты айтсақ, бұл жерде Қазақстан халқы ассамблеясының басшылық мекемелері, 20-ға жуық этномәдени орталық, әр ұлттың ана тілі мен қазақ тілін қатар оқытатын жексенбілік мектеп жұмыс істейді. Сондай-ақ мұнда ұлтаралық мәселелерді зерттеумен айналысатын орталық ашылған. Достық үйін түгел аралап шыққан елбасы Нұрсұлтан Назарбаев мәдени бірлестіктердің өкілдерімен кездесіп, емен жарқын әңгімелесті. Әлемдік діндер құрылтайы қайда өтті? Қазақстанда болды. Бұрынғы одақтас мемлекеттердің ішінде кім бірінші болып, Еуропада қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының төрағасы атанды. Төрағалықтың тізгінін Қазақстан ұстады. Ресей мен Америкада, арабтар мен израильдықтар да Қазақстанға оң көзбен қарайды. Біз ешкіммен кикілжіңге барған жоқпыз. Осының бәрі ішкі ахуалмен байланысты. Еліміздегі дін өкілдері тату, ұлт пен ұлыстар тілі мен ділін сақтап, ауызбіршілікте өмір сүріп отыр. Тыныштығын сақтай білген кез келген ел гүлдене бермек. Біз Назарбаевқа дауыс береміз. Неге? Себебі 20 жылдың ішінде Қазақстанда бейбітшілік пен келісім орнады. Әлеуметтік ахуал жақсарып, жаңа жұмыс орындары ашылды. Біздің мәдениетімізге жан-жақты қолдау көрсетіліп келеді. Корей мәдениетінің өзіндік қолтаңбасы бар. Соны сақтап, дамытып отырмыз. Ең бастысы, біз біргеміз.
елдегі татулық пен тұрақтылықтың үргесін нығайту үсіне Қазақстан халқы ассамблеясының қосқан үлесі зор. Қазіргі таңда еліміз уақыттың сынынан сүрінбей өтті. Ішкі тұрақтылығын сақтап қана қоймай, өзгелерге ауыз біршіліктің үлгісін көрсетті. Біз Қазақстан ұйғырдары, осы Қазақстанда 138 ұлтының арасында ең бақытты ұлтымыз. Біз Қазақстанда өзіміздің тілімінен сөйлесеміз, өзіміздің асал дәстүрімінен жасап отырған ұлтымыз. Құрметті елбасымыздың мемлекетіміздегі этносаяси, рухани саяси, ұлттық реформалардың дұрыс жүргізуіне байланысты қалыптасқан ұлтаралық татулықтың тұрақтылығы әлем сахнасында Қазақстан беделін арттырды. Бүгінде ұлт пен ұлыстардың бірлік ынтымағының ұйытқысы болған қазақ халқының кеңдігі мен ылтипаттығының арқасында елбасымыздың кемел саясатының негізінде ынтымақтың ошағы жағылып, тұрақтылықтың туы тігілген мемлекетімізде бүгінде атқарылып жатқан жемісті еңбектерді ешкімде жоққа шығара алмайды. Қазақстан халқының достық бірлігіміз бір. Қазақстанда балаларымыз мемлекеттік тілді үйренеді. Баламыз қазақ тілінде мектепке барады. Мынау кісіде әр уақытта да қазақ балалары мен Қазақстанда болған барлық ұлттардың өкілдері мен достық бар. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевқа мәдениет министрі Мұхтар Құл-Мұхаммед сақ-сарбазы алтын адамның жаңа көшірмесін таныстырып, мәдени мұра бағдарламасы бойынша атқарылған жұмыстар жайында баяндады. Алматыдан Дархан Абдуахит, Ғалым Шалабаев, Бақтыбай Шаханов және Қайрат Мақажанов, хабар агенттігі президент телерадио кешенінің көмегімен. Добрый вечер. Информационные итоги сегодняшнего дня подводят журналисты агентства «Хабар». В студии работают Вера Негрей и Дулат Сатыбалдиев. Здравствуйте. Вначале коротко о главном. Новый дом дружбы открылся в Алматы. Глава государства встретился с представителями этнокультурных центров. Формирование антикоррупционного мировоззрения. Финпол представил отраслевую программу. Лечение эффективнее, чем наказание. Как бороться с наркоманией, обсуждается в Вене, комиссия ООН. Трое рабочих на Фукусиме-1 получили радиационные ожоги. Персонал частично эвакуирован. Вопросы кандидату в прямом эфире. Гость нашей студии сегодня Майлс Елеусизов. Президент Республики Казахстан Нурсултан Назарбаев в рамках рабочей поездки в Алматы встретился сегодня с представителями этнокультурных центров города. Повод для встречи самый приятный – открытие в южной столице нового дома дружбы, который объединил под одной крышей все национально-культурные центры мегаполиса. Подробности в материале Артема Истомина. Новый дом дружбы – настоящий дворец и единство и согласие. Здесь созданы все необходимые условия для работы этнокультурных центров. Кроме того, все желающие смогут посещать здесь воскресные школы, чтобы изучать государственные и другие языки народов Казахстана. Само здание, выбранное для Дома дружбы, также весьма символично. Именно здесь в декабре 1991-го был подписан документ о создании Содружества независимых государств. Каждой нации нужно представить свою культуру, и каждый человек хочет показать то, на что он способен. Следовательно, с открытием этого Дома дружбы мы имеем полную возможность приезжать сюда и показывать свои танцы и песни. Казахстан является действительным примером для других национальностей, для других государств. Независимо от того, будь ты русский, казах или, как я, балкарец, живет совсем очень замечательно. Не ущемляет никаких прав, ты чувствуешь себя прям гражданином этой республики, настоящим гражданином. Я как руководитель Ассоциации курдов Казахстана могу твердо подтвердить, что мой народ в мире более 40 миллионов не имеет такой возможности, чем в Казахстане. Наши дети учатся на казахском языке, на родном языке, на курдском языке. Мы издаем книгу, газеты, журналы. Вот все это благодаря политике нашего президента. С первых дней независимости президент стал уделять огромное внимание именно межнациональному и межконфессиональному согласию казахстанцев. Ассамблея народа, аналогов которой в мире нет, также появилась в республике по инициативе Нурсултана Назарбаева. Сегодня нашу страну знают в мире как миролюбивое и перспективное государство. А для сотен тысяч людей разных национальностей Казахстан стал по-настоящему родным домом.
В Казахстане людям разных национальностей живется вообще очень отлично. Это связано с тем, что у нас нашего президента очень хорошая грамотная политика. Это общий наш дом, Казахстан стал для развития разных культур, разных этносов. Вообще, мне так кажется, что у нас в Казахстане самый гостеприимный народ, потому что всегда все улыбаются, нет никаких каких-то плохих эмоций. Мне кажется, то, что людям нравится жить в Казахстане. Мы можем показать, что мы можем так жить. Все религии спокойно живут, люди ходят туда, куда хотят. Все нации, народности живут, сохраняют культуру, язык, живут, как хотят. Вот на деле и на словах мы это доказываем. Это, знаете, очень важно. Любая страна, где будет сохраняться такое спокойствие, будет процветать. Интеграционные инициативы Нурсултана Назарбаева сегодня также получили практическое развитие. Казахстан, Россию и Беларусь уже объединяет таможенный союз. На подходе создание единого экономического пространства. Нашу страну уважают как на Востоке, так и на Западе. И казахстанцы могут по праву гордиться этим. Мы будем голосовать за Назарбаева. Почему? Потому что 20 лет в мире и согласии живет страна. Потому что социальные условия, потому что рабочие места, потому что экономика развивается. Самое главное, вот то, что вы поддерживаете нашу культуру, поэтому наша культура является такой уникальной. Она имеет очень разнообразное лицо, но самое главное, мы все едины. В Доме дружбы Нурсултан Назарбаев также ознакомился с новой копией сакского воина Алтын-Адам в натуральную величину. А министр культуры Мухтар Кулмухамед доложил главе государства об основных итогах реализации программы «Культурное наследие». Артем Истомин, Галын Шалабаев, Хабар, Алматы.